6-чы дәріс мультимедиалық ресурстарды қолдану. Жоспар бойынша екі сұраққа тоқталамыз: мультимедиа ұғымы және мультимедиа құралдарын білім беруде қолдану. Жалпы қазіргі кезде білім беру жүйесі әлемдік өркениет көшіне сай жан-жақты ақпараттық коммуникациялық, соның ішінде мультимедиалық технологиялармен қамтамасыз етілуі керек деген болатын елбасы. Яғни қазіргі таңда дидактикалық оқу жүйелерін қалыптастырудың перспективалық бағыттарының бірі мультимедиалық технологияларды оқыту процесінде пайдалану. Осы оқытуда жалпы мультимедиалық технологияларды пайдаланудың теориялық және практикалық аспектілерін атақты ғалымдар Егорова, дидактикалық аспектілерін Клемешова, тұжырымдамалық аспектілерін Смолянинова, орта мектептің информатика, математика пәндерін оқытуда мультимедианы пайдалану әдістерін Кравцов, Пискунова сияқты ғалымдар, жоғарғы оқу орындарында студенттердің өзіндік жұмыстарын дамытудағы мультимедианың мүмкіндіктерін Френки, студенттердің болашақ кәсіби іс-әрекетінде мультимедиалық технологияларды пайдалану даярлығын қалыптастыру мәселелерін Гридюшко, Лавач, Чепнягова сияқты ғалымдар және жоғарғы оқу орындарында оқушылардың оқу әдістемелік іс-әрекетінде мультимедианы пайдалану әдістемесін Казаков, Волощинова сияқты ғалымдар мультимедиалық оқыту кешендерін бағдарламалық жабдықтау жолдарын Гулбиатинова секілді ғалымдар өз еңбектерінде зерттеген және білім беру жүйесінің жаңа талаптары мен осы жаңа аталған ғалымдардың зерттеу еңбектерінің нәтижесін ескере отырып мынандай тұжырымға келуге болады. Яғни үздіксіз білім беру жүйесін жетілдірудің негізгі бағыттарының бірі ретінде мультимедиалық технологияларды қолдану бүгінгі күннің басты талабы. Сондықтан да оның техникалық және дидактикалық мүмкіндіктерін дамыту, оны әрі зерттеу маңызды болып табылады. Жалпы мультимедиа ұғымына әртүрлі ғалымдар әртүрлі анықтамалар берген. Соның ішінде Литл деген ғалым мультимедиа бұл әртүрлі типтегі ақпараттарды компьютердің ұсынды мүмкіндігін дамытатын және адамның мультисенсорлық табиғатына негізделген технология десе, Джонсон мультимедиа екі не одан да көп типті ақпараттарды интерактивті формада біріктіру деп атаған болатын. Ал орыс ғалымы Косенко мультимедиа әртүрлі формада ұсынылған ақпараттарды біріктіруге мүмкіндік беретін компьютердің аппараттық және бағдарламалық құралдар кешені деген болатын. Және сонымен қатар мультимедиа графика, гипермәтін, дыбыс, анимация, бейне мәліметтерді пайдалануға мүмкіндік туғызатын аппаратты бағдарламалық құралдар Вернер анықтама берген. Жалпы ұлы дидактик Ян Амон Каменский алтын ережеге балаған көрнекілік ұстанымының талаптарына толық жауап бере алатын мультимедиалық технологиялар ұғымдарын қарастырған. Енді жалпы мультимедиа дегеніміз бұл зерттеме, функциялау, әртүрлі ақпаратты өңдеу құралдарын пайдалануға тәртібін түсіндіретін технология десе, енді бірде әртүрлі типтегі ақпаратты өңдеу және тарату технологиясының негізінде пайда болған ақпараттық орта деп қарастыруға болады. Сонымен қатар мультимедиа әртүрлі типтегі ақпаратты тарату және өңдеуге байланысты компьютерлік бағдарлама десе де болады. Немесе әртүрлі типтегі ақпараттармен жұмыс істеу мүмкіндігін қамтамасыз ететін компьютерлік аппараттық жүйе және өз алдына визуальды және динамикалық процесс десе болады. Мультимедиа термині латынның мульти, яғни көп, және медиа орта деген сөздерінің бірігуінен құралған. Сондықтан да мультимедиалық жүйеге арналған оқулықтарды, ғылыми еңбектерді саралай келе, бұл терминге ақпараттық орта деген мағына беруге болады. Ал ақпараттық орта түсінігін белгілі бір ортада ақпараттық технологияларды пайдалану арқылы ақпаратты ұсыну мен өңдеуге бағытталған арнайы ұйымдастырылған процесс деп қабылдай аламыз. Енді мынадай ұғымдарға анықтама бере кетейік. Мультимедиалық технологиялар дегеніміз не? Жалпы мультимедиалық технологиялар дегеніміз әртүрлі типті мәліметтерді дайындау, өңдеу, біріктіру, ұсыну әрекеттерін
аппараттық және бағдарламалық жабдықтарды пайдалану арқылы жүзеге асыратын технологиялар және әдістер мен тәсілдердің жиынтығы. Мультимедиалық ресурс дегеніміз мультимедиалық құралдар және арнайы бағдарламалық жабдықтар көмегімен дайындалған ақпараттық өнімдер. Ал білім берудегі мультимедиа дегеніміз ол біріншіден таным процесінің жоғарылауына септігін тигізетін, екіншіден білім беру мазмұнын интерактивті формада ұсынатын дидактикалық ақпаратты бағдарламалық құрал. Мультимедиалың бағдарламалық құралдары дегеніміз кез келген типті ақпаратты интерактивті режимде пайдалануға мүмкіндік беретін компьютердің бағдарламалық жабдықтары. Жалпы мультимедиа құралдарға не жатады, соған тоқтала кетейік. Мультимедиа құралдарға, яғни дыбыстық құралдар, яғни CD ойнатқыштар, компакт дисклер, магнитофондар, телерадио жүйелері, яғни олар телеқабылдағыштар, DVD ойнатқыштар, радиоқабылдағыштар, проекциялық құрылғылар, яғни графопроекторлар, интерактивті проекторлар, көптеген мультимедиалық проекторлар, видеопроекторлар жазады. Содан кейін интерактивті тақта, яғни ақпарат көбейткіш құралдар, яғни микрофильмдер құралдары, резограф, Xerox, тағы басқалары жатады. Одан кейін компьютерлік құралдар, телекоммуникациялық жүйелер мен желілер, яғни кабельдік, спутниктік, тағы да басқа да желілер осы мультимедиалық құралдарға мысал болады. Жалпы мультимедиалық құралдарды, технологияларды оқыту процесінде қолданудың бірнеше қажеттіліктері бар. Соның бірі дәстүрлі оқыту әдісінде тәжірибелік дәлелдеулерді жүзеге асырылу мүмкін емес. Заңдылықтар мен теорияларды, ұғымдарды, макро және микро әлем жөніндегі түсініктерді, пәнаралық байланыс сипатындағы күрделі оқу материалдарын оқыту үшін студенттер мен оқушыларда қажетті білімдер жүйесінің болуы десе, енді бір қажеттілік осы қолдануға студенттер мен оқушыларда репродуктивті дағдының қалыптасуы. Студенттерде оқушыларда шығармашылық дағдының қалыптасуы. Студенттер мен оқушыларда белгілі бір тұлғаның тұлғалық сапаның қалыптасуы. Яғни осындай қажеттіліктің нәтижесінде біз мультимедиалық технологияларды оқу процесінде пайдалана аламыз. Мультимедиалық технология мен құралдардың төмендегі әдістері аудио-визуалды ақпараттарды өңдеуде мотивацияны жоғарылатуда қолданылады. Бірінші, визуалды ақпаратты манипуляциялау, яғни қабаттасу, ауыстыру, әртүрлі визуалды ақпараттарды араластыру, анимациялы эффектілерді нақтылау, визуалды ақпараттарды деформациялау, яғни суреттерді қысқарту, қысу, үлкейту және тағы да басқа. Аудио-визуалды ақпаратты тарату, суреттерді бояу, өз алдына алмастырылуына керекті ақпараттың бөлігін белгілеп алу, бір экранда аудио-визуалды ақпаратты көбейтіп көрсету, мысалы бір терезеде бейнефильм, біреуінде мәтін сияқты. Нақты бір уақытта жүріп жатқан үрдістерді деформациялау. Мультимедиа құралдарын білім беруде қолдануға қатысты артықшылықтарды былай деп айтса болады. Оқыту үрдісінде оқушылардың бірнеше қабылдау каналдарын қолдану, яғни әртүрлі сезім мүшелері арқылы қабылданатын ақпараттарды интеграциялау негізінде қол жеткізіледі. Күрделі, қымбат немесе қауіпті нақты эксперименттерді модельдеу мүмкіндігі. Үрдістерді динамикалық түсіндіру негізінде ақпаратты көрсету. Микро және макро әлемдегі нысандар мен үрдістерді көрсету. Оқушылардың когнитивтік құралдары мен интерпретациясын дамыту мүмкіндігі. Жалпы мультимедиалық процестерді пайдаланудың мынадай психологиялық артықшылықтары бар. Ол біріншіден визуализация, яғни графикалық ақпаратпен жұмыс. Сонымен қатар белгілі материалдармен жұмыс көрнекілік ойлау ресурстарын мобилизациялауға мүмкіндік береді. Одан кейін ойдың сурет немесе схема түрінде материалдануын жылдамдатады. Жағдайдың түрленген шаблондармен компьютерден алынған нәтижелерді жылдамдату және арттыру.
компьютер арқылы орындалатын іздеу әрекетін жүзеге асыру мүмкіндіктерін кеңейтеді. Күрделі іс-әрекеттің аралық кезеңінде қайтару мүмкіндігін береді. Бір немесе бірнеше объектіні бірнеше көзқарас тұрғысынан бір кезеңде қарастыру, яғни объектін түрлендірудің бірнеше нұсқасын салыстыру мүмкіндігі. Яғни бұл мультимедиа ресурстарын пайдаланудың психологиялық ерекшеліктері. Көптеген зерттеулердің нәтижесінде зерттеушілер мынандай пікір айтқан. Яғни дәстүрлі оқыту әдісімен материалдың 25% көру арқылы 33%, көру есту арқылы 50%, мультимедиалық интерактивті оқыту бағдарламасының көмегімен берілген материалдың 75% адам есте сақтай алады деген екен. Яғни мультимедианың көмегімен 75% адам материалды есте сақтап қалады. Сонда, яғни мультимедиалық технологиялардың жаңағыдай қолданудың өзінің бір ерекшелігі деп айтса болады. Жалпы мультимедиалық технологиялар әрбір пайдаланушының қабілеті мен ерекшелігін ескеріп отырып, олардың оқу мотивациясын арттыруға септігін тигізеді. Әр түрлі типті ақпараттарды біріктіріп ұсыну арқылы оқытудың интерактивтілік ұстанымын қамтамасыз етеді. Себебі әр түрлі типті ақпаратты пайдалану адамның әр түрлі сезім мүшелері арқылы оқу материалын жан-жақты қабылдауына ықпал етеді. Келесі, нақты, күрделі де қиын, белгілі бір көлемде шығын мен ұзақ уақытты қажет ететін экспериментті модельдеуді жүзеге асырады. Құбылыстар мен процестерді динамикада көрсету арқылы абстрактілі ақпараттарды көнекі тұрғыда ұсына алады. Макро және микро әлемдегі нысандарды визуализациялауға мүмкіндік береді. Білім беруде жұмсалатын шығынның азаюына ықпалын тигізеді. Яғни мультимедиалық технологияларды қолдану арқылы көптеген осындай нәтижелерге қол жеткізуге болады. Бекіту сұрақтары. Мынадай, мультимедиа термині неліктен көп мағыналы болып келеді? Мультимедиалық ресурстарға түсінік беріңіз. Мультимедиа құралдарға мысалдар келтіріңіз. Мультимедиалық технологиялардың артықшылықтары қандай және мультимедиалық технологияларды оқыту процесінде қолданылу қажеттіліктерін атаңыз. Қолданылған әдебиеттер.